Урал қаласында су тасқыннан зардап шеккен Венера саяжайының тұрғындары баспана ала алмай жүр. Қазіргі таңда аталмыш саяжайда тұратын 70 шақты отбасы суға кеткен үйлерін паналауға мәжбүр. Венералықтарды толғандырған баспана мәселесі жайлы толығырақ келесі сюжетте. Бұл ет комбинаты маңында орналасқан Венера саяжайы. Мұнда кезінде 350-ге жоқ баспана болыпты. Қазіргі таңда баспаналардың басым көпшілігі бұзылған. Десек те, су тасқыннан зардап шегіп, армандаған баспанасына қол жеткізе алмай жүрген жандар да көп. Қазіргі таңда Венера саяжайында 70-ге жоқ баспана бар. Тұрғындардың үйі көктемгі су тасқыны кезінде зардап шекті. Қызыл судың кеткеніне 2 айдай ғана уақыт болыпты. Тұрғын жайлардың іші кеппей, қабырғасын көк басқан судың кесірінен үйде жылан, шаян мен өрмекшілер көп. Үйдің іші сол баяғы шығарат паласты кіргізет, бәрі паластың асты су, жарлардың бәрі қарайып тұр. Әлгі абой қойғандар олар бәрі былай түсіп атыр. Екі үйдің атағында тұр. Заңды бөлінген. Ал соған үй бермей атыр. Біз ремонтқа да үй алған жоқпыз. Ал келет, комиссия келет, қарай, ар жағында шешім жоқ, кетет. Кешеде жаңалықты барып келдім, жіберем деп, жіберген жоқ, күнбегін күтем, келген жоқ. Тұрғындарды баспана мәселесі мазалайды. Оларға арнайы комиссия жаңа баспана беруден бас тартыпты. Бірінің үйін жөндеуге жатқызса, енді бірінің ауылдық жерде екінші баспанасы атында тұр. Десек те, көршілері жаңа үйге көшіп жатқанда саяжай тұрғындары ешкімді алаламай баспана беруін сұрайды. Мен сұрайтыным, мына жерде кеше эвакуациядан кейін бәріне үй беріп жатыр. Су кетті деді, біреуіне су кетті, біреуінің абойы жарылды, біреуінің жары жарылды, біреуінің тасы кетті. Сол кісілерді неге бәрін бірдей көтерген жоқ мына жерде? Менің сұрағым сол. Бәріне бірдей үй беру керек қой. Үйтіп шығатып керек емес қой халықты. А неге эвакуация кезінде бәрін шығарды ғой? Соған түсінбейміз біздер деген. А неге бәріне бірдей бермейді? Біздің барлығымыздың тілегіміз осы Венера саяжайын көшірсін. Түгелдей жоқ көшірсін. 70 шақты қалған үйде не болады? Мынау деген 350 адам тұрған жерде қазір деген мола сияқты болып, ана жерде құлап атқан үй, мына жерде құлап атқан үй. Тұрғындардың өтініші мен арыз талабын қала әкімдігіне жолдадық. Шаһар басшысының орынбасары Азамат Халеев көктемгі су тасқынан зардап шеккен 1500-ге жуық тұрғыннан өтініш келіп түскенін хабарлады. Барлық біздің зардап шеккен азаматтарымызға бір жылға көрсеткіш, яғни 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жылға өтемақы төленіп берген болатын. Одан бөлек 150 айлық есептік көрсеткішке дейін жалпы жақын келген тұрғын жай, яғни мына жиһаздарына да басқа да бір зақым келген заттарға 150 айлық есептік көрсеткішке дейін көмектер көрсетілген болатын. Одан бөлек жалпы біздің 2300 адамызға қаламыз бойынша тұрғын үйлер сатып алып берді, салынып берінді және бірінші нарықтан алып берген болатын. Жалпы 2300 үй алып берді. Тасқыннан кейін өтініш жазуға 2 айдай уақыт берілді. Сол уақыт аралығында денсаулығына байланысты немесе өзге де жағдайларға байланысты арыз бере алмаған жандар тиісті құжатын әкеліп арыз жазуына болады. Ал ауылдық жерде ескі үйі қалған жандар да тиісті құжатын әкімдікке тапсыруы шарт. Жергілікті елді мекендегі гипрозем, яғни халыққа арналған үкімет арқылы справкасын алып береді, анықтамасын. Ол үй бұзылған, я болмаса жарамсыз, я болмаса мүлде келмейді деген. Сол аталған анықтамадан кейін ол жалғыз баспанасы ретінде танылады біздің комиссиядан. Әрине, ондайлар өте көп, ондай жағдайлар болып жатыр. Себебі біздің халқымыздың көбінде 90 жылдардан бері бұзылған үйлер қалып қойған атындағы, яғни сол жергілікті жерге барып анықтамаларды алып келіп бізге тапсырып, ол үйдің бұзылғандығын растайтын куәландыратын құжаттарды тапсырады. Ал әкімдіктің жанынан құрылған комиссия шешімімен келіспеген жандар сотқа шағымдана алады. Тасқынның салдарымен күресу үшін 60 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Қала әкімі орынбасарының сөзіне сенсек, қыруар қаржыны жомарт жандар мен қайырымдылық ұйымдары бөлген. Ажар Хамитова, Азат Сарсекеев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.